Құрметті студенттер, сіздерге бүгінгі тақырыбымыз мектепке дейінгі білім мекемелеріндегі музыка бойынша оқытудың сыныптан тыс сабақтар. Бірінші дәрісіміз мектепке дейінгі ұйымдарда музыкалық вариативті іс-шараларда сыныптан тыс ұйымдастыру бойынша сіздерге дәріс беремін. Жоспарлары, курстың мақсат міндеттері, балалармен өткізетін ертеңгіліктердің түрлері, осындай тақырыптар бойынша біз ары қарай сіздермен жұмыс жасаймыз. Міндетті студенттерге мектепке дейінгі балалардың музыкалық іс-әрекетінің ерекшеліктерін, оның түрлері туралы білім беріп, ұйымдастыру дағдыларын, мектепке дейінгі ұйым тәрбиешілерінің кәсіби педагогикалық дайындауға бағытталған пәндердің бірі музыка тәрбиесі болғандықтан, оның теориясы мен әдістемесін эстетикалық педагогикалық шеберлік негіздерін қалыптастыру болып саналады. Сондықтан да балаларды алуан түрлі музыкалық шығармалармен таныстырып, олардың музыкалық әсерлерін байытып отыру керек. Осыған орай балабақшадағы ертеңгіліктер балаларды ұйымшылдыққа, сыйластыққа және өзара көмекке тәрбиелейтін маңызды іс-шаралар болғандықтан, мерекелік ертеңгіліктердің балалар ән айтып, би билеп, тақпақтар жатқа айтып, шығармашылық қабілеттерін дамытады. Осыған орай дұрыс ұйымдастырылған ертеңгілік оларға қуаныш, мерекелік көңіл күй сыйлайды, ал тақпақтар мен әндерін есте сақтау және ойлау қабілеттерін жақсартады. Педагогтар барлық балалардың қатысуымен қамтамасыз етіп, жас ережелерін ескерулері қажет. Ертеңгіліктердің балабақшада өтетін ертеңгіліктердің түрлері жыл мезгілдеріне байланысты болады. Мысалы, күз, алтын күз, қош бол, келдің жаңа жыл, көктем келді, көңілді, жайдарлы жаз. Патриоттық тақырыпта тәуелсіздік тұғырым, елін сүйген елбасы, отанын жайына бер, ана тілім асыл мұрам, тағы сол сияқты ертеңгіліктер өткізуге болады. Экологиялық тақырыпқа атаулы мерекелер, мысалы наурыз, өзі Қазақстан жерінде өтіп Батырлар күні, 90 тұңғыш президент күні, маусым, балалар өміріндегі ерекше орын алатын ертеңгіліктер бар, туған күн мен ойыншықтар мерекесі, салт-дәстүрлер, қош бол балабақша, тақырыптық ертеңгіліктер, тазалық денсаулық, тағы басқа әдеби ертеңгіліктер болады. Ертедегі қонақта кітап біздің досымыз, музыкалық ертеңгіліктер ән қанатында әнші балапан сияқты ертеңгіліктер өтеді. Мысалы, жыл мезгіліне байланысты ертеңгіліктерді айтатын болсақ, ең негізгісі алтын күз мерекесі. Алтын күз мерекесінде ұйымдастырып, балалардың бәрін жаңағы көз туралы тақпақтар жаттатып, осы туралы әндерді беруімізге болады. Жаңа жылында да солай мерекесінде көктем келді көңілді әндерді жақсы әндерді үйретуге болады және сол бойынша жүргізуге болады. Мысалы, көктем келді, қыз келді, ойнаймыз біз саз илеп деген сияқты әндерді балаларға алдын ала әндерді үйретеміз. Келесі ертеңгіліктерді өткізу кезеңдері, мысалы, бірінші кезең ұйымдастыру кезеңі, екінші кезең дайындық кезеңі. Ұйымдастыру барысында балалардың бәрін бағытқа бағыттаймыз. Енді дайындық кезеңінде балалардың бәрін жаңа айтатын сөздерін, әндерін үйретеміз. Үшінші кезеңде өз өнерлерін көрсететін кезең. Олар әрқайсысы ән айтуы мүмкін, би билеуі мүмкін. Төртінші кезеңде қорытынды кезеңі деп айтамыз. Осыған орай балаларды ертеңгіліктерге психология жағынан дайындау барысында ертеңгіліктер кейіпкерлерсіз болмайды. Сондықтан да мектеп жасына дейінгі балаларды олармен кездесуге алдын ала психология жағынан дайындау қажет. Мысалы, біз білеміз, әсіресе кіші жас тобындағы балалар өздері бұрын көрмеген кейіпкерлерін көрсетуге дайын емес болады. Бұнда 3-6 жасар балаларға балалардың арасында эмоциясы әлі тұрақсыз балаларды да кездеседі. Сондықтан да үйде ата-анасы, балабақшада тәрбиеші, педагогтар оларды кездесуге дайындау керек. Мысалы, психомоторный балалар бар, интеллектуальный балалар бар, тағы да толыққан балалардың бәрін өзінің тақырыбына байланысты дайындау керек. Мысалы,
енді мультфильм ертеп көрсету барысында ол мереке қайда болады, кім келеді, не әкеледі, мейірімді бірге ойнайтын түсіндіру керек балаларға. Алдын ала таныстырған соң баланың кейіпкермен достасып кетуі үшін оған сыйлық дайындауға, тақпақ жаттап айтуға беруге, сурет салып беруге шақырамыз. Осыған орай көптеген жұмыстарды жүргізу керек. Иә, соңғы тәрбиеші өзі бірінші ұстап көруі, бірге ойнап билеуі қажет. Балалармен бірге әнді де орындау керек, биді де билеу керек. Ересек адам мен баланың мерекелік ертеңгілігі қабылдауы әртүрлі болғандықтан ата-анаға мереке бала үшін өткізілетін оған баланың көзімен қарау, ол үшін шешім қабылдау керектігін түсіндіру қажет. Психологиялық айту бойынша барлық бала бойында не нәрсемен алғаш кездескенде қорқыныш болады, мысалы соған ой тастау керек. Ересектер тарапынан қолдау, көмек беру керек. Ұялшақ баланы ашу керек, қорқынышты жеңе білу керек. Мерекелік ертеңді есте қаларлықтай болып нәтижесін берері сөзсіз. Сол кезде балалар жақсы ертеңдіктерге қатынаса алады. Осыған орай балаларды осында ертеңді дайындауынша, мысалы өзі бірінші ұстап көру, бірге ойнап билеу қажет деп айтып кеттік. Осы тақырыпты біз сіздер жақсы естеріңізге сақтаңыздар.